Әлемнен бірер ақпар. Ресей президенті Владимир Путинге қастандық жасаған үшін айыпталған Адам Усмаевтың әйелі өлтірілді. Бұл оқиға Украинаның Киев облысының Глеваха елді мекенінде болды. Амина Окуева отырған машинаға темір жол өткелінде орманнан оқ жаудырылған. Ал оның күйеуі жараланған. Мұны Украина ішкі істер министрлігі хабарлады. Айта кетсек, қазанның 26-сында Киевте көлікке шабуыл жасалып, екі адам қаза тауып, бесеуі жараланған еді. Зардап шеккендердің ішінде депутат Игорь Масичук те бар. Басына тиген оқтан қаза тапқан шешенстандық Окуева бір кездері дәл осы Масичукқа көмекші болып жұмыс істеген. Және де Амина биыл маусымда бір қастандықтан жараланып аман қалған болатын. Оның жолдасы Адам Усмаев Джохар Дудаев атындағы халықаралық батальонға қолбасшылық етті.